Оңтүстік Қазақстан облысының шаруалары бекіре балығын ұстайтын бассейндердің үстіне құлпынай мен орам жапырақ өсіріп жатыр. Тың жобаны Түркібастағы балық зауытының мамандары қолға алыпты. Технологиялардың тиімді әдісін өндірісте қолдап жатқан шаруашылықта біздің тілшімізде болып қайтты. Ашық аспан астындағы хауыздар алдымен жылжай әдісімен қоршалады, сосын бассейндердің үстіне құлпынай көшеті салынған арнайы қондырғылар орнатылады. Өсімдікке топырақ салынбайды, оның тамырына астынан үнемі ылғал келіп тұрады, содан бойына қуат алады. Экорнея, которая очищает очень хорошо, чисто экологическую воду делает. Шаруалар балығы бар екі бассейн үстіне тәжірибе ретінде құлпынайдың жергілікті көшетін отырғызып, одан екі аптада 6 келіге дейін өнім жинап үлгеріпті. Болашақта өнімділігі жоғары жаңа сұрпын егіп, одан жыл 12 ай өнім алуды жоспарлап отыр екен. Бұл жерде құлпынай мен жасыл жапырақты өсімдіктер өседі. Оның астындағы балықтарға зияны болмайды. Қайта шабақтар тез өседі. Тұқымбақтың құрылысын бітуге жақындап қалдық. Балықты барлық түрін өсіріп, көбейтсек пе деген ойымыз бар. Қожалық жабық бассейндерге осыдан бірнеше жыл бұрын Сібір бекіресінің мыңдаған шабағын жіберген екен. Әдетте теңіздің ащы суында ғана өсетін қызыл балық азғана уақыттың ішінде бұлақтың суында өздігінен көбейген. Қазіргі таңда шаруалар өздері өсірген балықтан уылдырық алып, оны қолмен көбейтіп жатыр. Бұл жердегі хауыздарда 3 айлық 25 мыңнан астам бекіре балығы бар. Тынымсыз еңбектің арқасында жалпы қызыл балықты 40 тоннаға жеткіздік. Араларында 1,5 метр келетін балықтар да бар. Қызыл балықтың еті тәтті әрі бағасы қымбат. Қазір ішкі нарықты қамтамасыз етіп жатырмыз. Сұраныс жоғары. Болашақта шетке шығарсақ деген жоспарымыз бар. Шаруашылық бұдан бөлік ашық аспан астындағы 6 бассейнде таудың өзен көлінде ғана кездесетін 85 тонна форель өсіріп жатыр. Фермерлер келушілерге қармақ беріп, балыға аулатады. Осылайша қосымша туристік жүйенде жетілдірмекші. Жуырда алғашқы олдырға алынады. Биылғы жылда өңірде болмаған Түлкібас ауданында осы жылдың соңында ноябрь-декабрь айларында жылдың соңында алғашқы икра уже өнімге қосылатын болады. Бағана көрген шаруашылық болды. Сол сияқты бұл шаруашылықта осы түрлі жаңа пайдалануды жұмыс жасап жатқан. Жалпы аудан көлемінде 24 бассейні бар қоймалар тұрғызылмақ. Соның негізінде 27 тауарлы балық шаруашылық құрылады деп жоспарланған. Балық өсірімдеушілерге жеңілдетілген пайызбен несие де беріледі. Осылайша жергілікті шаруалар бағбандықпен қатар кенжелеп қалған балық шаруашылығын да жандандырмақ. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбіш, Нұрмахамбет Мұрат, Оңтүстік Қазақстан облысынан 24 кезеді.